қазақтағы туған қанша бір ақбілек тыңдай отырайық қане. Сондықтан мен мынау сіздер оны екі көздеріңіз ауыздарыңыз қазақта болсын да құлақтарыңыз сөзде болсын. Әскер қай жерде істеп бір жерімізді қане әскер Жарыс келім, ұлдарыңыз құрылсын, ұланмай қолағыз кені қолдер. Болсын, мағаласына байын құрылсын, ұлшаттығымызда қағырған. Ұлдарыңыз құрылсын, ұлдарыңыз құрылсын, ең қолдарыңыз көп құрылсын, соң қуашына ұлдар құрылсын. Әлі болса қойып қосылды қатысқан жігіттерді қолдайсын. Мен алдыңғы сөзімді айтатын мынау мақан мен шәкенің қазақты ұмытып кеткен бұрынғы есте шығып кеткен тілегім солардың бәрін орнына қалпына келтіруге тырысқанмын. Енді толық мүмкіншілігі болмаса да бастамасын бастап осындай тірліктер істегеніне екеуіне де шын жүрегімнен алғыс айтамын. Сендерге дайна абай екеуің мынау қазақ болып өзін өзі сүйіп тұрған кездегі жаңа пікір отауларының біреуісідір. Сол отауларың биік болып берік болып осы әрді осындай жастасаңдар сендердің отауларың деса жайлы. Мынау әке шешелеріңе шәкен мен мәкеңдеріңнің сыйларына сый құрметті болып солардың ағайын туысқандарының сүйіктісі болып жүре беруіңе тілектеспін. Дайда қарқатым абай, мынау кешегі жерғарай осы шаңырақта көп кетір айтылады, жақсы сөздер айтылады. Мынау нақыл тәрбие, мынау шаңырақ өмір жөнінде көп әңгіме. Осының бәрі құрыс сөз күйінде қалмасын, мен тілегім. Мынау үлкен құдаларың құтты болсын, бақытты болыңдар. Үлкен бұрыннан ұмытып келе жатқан салтымыздың бірі қазақтың құрыстағы құда түсу деген сияқтыны жаңғырып жаңарып үлкенді жаңа шәрібағы бір құтты өзің үшін ағай мақамет ағалар бәрі келісе отырып құдасы үлкен құтты болсын, осылай жалғаса берсін. Ал енді бақытты болыңдар, үлкен шаңырақтар берік, босағалар берік болсын. Біздің де сол өздерің арнаған жаңа арсаң телефонымыздар мұны жеңгелеріміз ап сөйлеп болғаннан кейін барып жарыс қалдырамыз. Әлі әнімізде бар. Әйлі қарындасым, абайыны құрапөрімен шаңырақтарын бейік болсын, бақытты болыңдар. Енді ана кішкенің ағына телефоны бар, азда болса көп деп өріңдер. Ләйлөк абай, мен енді осы ағаларым мен жеңгелерім айтқанына түгелге қосыламын. Мен де өзім осы айтарым екеуге. Босағаларын беріп, шаңырақтары бейік болсын, ақ болған қосқанатындай қалыптап, әрқашанда әуеде ұша беріңдер. Ал Ләйлі ағай, бүгінгі тойларың құтты болсын, сендерің сау болсын, махаббаттарың мәңгі болсын деп өтінемін. Анан сүйлектің азығын сыйлығымызды тапсыруға рұқсат етіңіздер.
Осында жиылып
Yeah.